Нормально орама. Ал енді жаңа айтып өттім, енді жаңа нелерді болып, уже Әлжан аталығына шығып жатырмын. Бұл арада Қаракесек руы, Әлжанның тайпасы дейді. Досқұл бөлімі, Досқұлдың бөлімі, Танаттың баласы Сары дейді. 42 жасында уфат болған. 42 жасында уфат болған. Жаздырды, жаздырды. Шат, Жатпай деп оқуға болады, Шатпай деп оқуға болады. Иә, Шатпай мырза. 1874 жылы ғұмырдан өткен. Бұл кісі, мінекей, жаздырып жатыр, бүгін түзіп жатыр. Бүгінгі күн өте сәтті болды. Қаншама қара кесекті таптым. Мана 24 деп едім, бұл 24 бер жағы екен. 40-тың үстіне шықты ау деймін, иә? 40-тың үстіне шықты. Әлі бар ма? Әне жерде, мына жаққа түсіріп жіберші кім? Әне тазартып отыр. Иә, ол да қара кесек. Қазір барып оқимыз енді соны. Бейітін өте көркем салған, кесектерді сонда қиюластырып салған. Сол заманның несіменен өте әдемі салған. Иә, қазір қараймыз барып.